Саламатсыңдар ма оқушылар, бүгін біздің талқылайтын тақырыбымыз жарықтың сыну заңы. Алдыңғы сабақтарда біз өткенбіз, жарық негізі бір текті ортада түзу сызық бойымен таралады дедік. Енді ортамыз бізде бір текті болмасашы, онда жарық қалай таралады екен, соны біз бүгін талқылаймыз. Бізде екі түрлі орта бар, бірінші орта, екінші орта. Мысал ретінде, мына үстіңгі орта ауа болуы мүмкін, екінші орта су болуы мүмкін, иә? Енді ол ортаның ауа екенін, су екенін, шыны екенін түсіндіретін қандай шама? Ол физикалық шама ортаның сыну көрсеткіші деп аталады. Жақсы, әртүрлі ортаның өзінің сыну көрсеткіші бар. Мысалы, ауада ол 1-ге жуық, суда 1.3-ке жуық, шынында 1.5-ке және тағы басқа. Енді сыну көрсеткіші дегеніміз не екен? Соны түсіндіріп өтейік. Сыну көрсеткіші N деген әріппен белгіленеді. Ол ортаның сыну көрсеткіші деп аталады. Орта сыну көрсеткіші. Аха, ортаның сыну көрсеткіші. Ол не деген нәрсе екен өзі? Қалай табамыз ол сыну көрсеткішін? Біз оны былай түсінсек болады. Жарықтың жылдамдығы неге тең? Вакуумда жарықтың жылдамдығы 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі метр бөлінген секундқа тең. С тең 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі метр бөлінген секунд. Енді біздің мынау ортаның сыну көрсеткіші дегеніміз, ол осы ортада жарықтың жылдамдығы вакуумдағы жарықтың жылдамдығынан қанша есе аздығын көрсететін шама. Оны былай жазып қойсақ болады, N тең С бөлінген В. Хорошо? С бөлінген В. В дегеніміз ол ортадағы жарықтың жылдамдығы, С дегеніміз вакуумдағы жарықтың жылдамдығы. Қайталайын, С дегеніміз вакуумдағы жарықтың жылдамдығы, В дегеніміз ол ортадағы, біздің қарастырып отырған ортадағы жарықтың жылдамдығы. Мысалы, жаңа айттым, судың сыну көрсеткіші 1.3-ке жуық дедім, иә? Бұл не деген сөз? Суда жарықтың жылдамдығы вакуумдағы жарықтың жылдамдығына 1.3 есе аз деген сөз. Қазір мен кішкене оңайырақ мысал келтірейін. Мысалға бізде шынының сыну көрсеткіші примерно жуықтап алғанда 1.5-ке тең. Әні шыны деп қойын, ол 1.5-ке тең. Ол не деген сөз? Шынының ішінде жарық қандай жылдамдықпен таралады? Мынау жерге орнына қоямын, қараңдар. N-нің орнына 1.5-ті қойдым. Енді мен жарықтың жылдамдығын орнына қоямын. 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі бөлінген не? Бөлінген V. Осыдан біз ортадағы осы біздің шыныдағы жарықтың таралу жылдамдығы V тең болады екен 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі бөлінген 1.5 немесе 2 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі метр бөлінген секунд. Көріндер ғой, мынау шыныда жарықтың жылдамдығы 2 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесі метр бөлінген секунд екен. То есть вакуумдағы жарықтың жылдамдығынан аз. Жақсы, ортаның сыну көрсеткіші дегеніміз осы шама екен. То есть қаншалықты жарықтың жылдамдығы вакуумдағы жарықтың жылдамдығынан осы ортада аздығын көрсететін шама. Жақсы? Так, мынаны өшіріп қояйын. Енді сыну заңына қайтып оралайық. Жарықтың сыну заңы. Енді біз дым жарық сәулесі, бір ғана сәулесі алып қойдым. Бірінші ортадан екінші ортаға өткелі жатыр. Негізі жаңа қайталап айтамын, бір текті ортада жарық түзу сызық бойымен таралуы керек. Бірақ бізде қазір бір тектілік бұзылып жатыр. То есть бірінші ортадан екінші ортаға жарық өтіп жатыр. Мынау негізі бір текті болған болса, түзу сызық бойымен жалғасып жүретін еді. Бірақ мынаяқта екінші орта өзінің сыну көрсеткіші өзгеше болғандықтан біріншіге қарағанда жарығымыз өзінің траекториясын өзгертеді. Сонда бізде жарық кішкене не істеді? Траекториясын өзгертті. Былай қарасаңдар сынған сияқты болды, иә, жарығымыз. Вот осы сыну процесі, жарықтың сәулелерінің сыну процесі. Және қандай заңдылықтар орындалады екен? Қарайық. Біз түсу бұрышы деген анықтама бергенбіз. Түсу бұрышы дегеніміз не? Ол жарық сәулесі мен мынау түсіп жатқан жазықтыққа вертикаль
Dın arasındağı bұрыш. Міне біздің вертикаль, міне сәуле, екен арасындағы бұрыш альфа. Енді, мына бізде түсу бұрышы. Осы бұрыш қалай өзгерді екен? Мына жерде альфа болса, ол екінші ортаға өткен кезде вертикаль мен сынған сәуленің арасындағы бұрыш бетта болып өзгерді. Қарап тұрсаңдар, бетта не? Бетта бізде альфадан аз. Неліктен аз? Қандай жағдайда аз? Былай сұрайық. Қандай жағдайда аз? Егер де n1 аз болса, n2-ден. Бірінші ортаның сыны көрсеткіші, екінші ортаның сыны көрсеткішінен аз болса, екінші ортаның мына бетасы кем болады екен бірінші ортаның альфасынан. Жақсы? Так, енді заңның өзі қандай өзі? Қандай теңдік орындалу керек? Оказывается, мынандай теңдік бар екен. Бірінші ортаның сыны көрсеткіші көбейтілген синус осы түскен сәуле түсу бұрышы қайтадан. Бірінші ортаның сыны көрсеткіші көбейтілген түсу бұрышының синусы тең болады екінші ортаның сыны көрсеткіші көбейтілген сыну бұрышының синусы. Жақсы, мынау теңдікті жаттап алу қажет. Жақсы, мынау теңдік түсінікті болды деп ойлаймын. Енді біз есеп шығарып, есеп шығару үлгісін қарайық. Ол Ремкевич номері 10-да 86-шы есеп. Берілгенімен бір оқып жіберейін. Берілгені мынандай. Шынының бетіне 45 градус бұрышпен түскен сәуле өзінің бастапқы бағытынан қандай бұрышқа ауытқиды дейді. Алмастың бетінен ше дейді. Енді берілгенін жазып қояйық. Берілгені түсу бұрышы 45 градус. Жақсы. Енді бізде не бар? Ауадан өтіп жатыр шыныға. Шынының сыны көрсеткіші шы деп қояйын. Шынының сыны көрсеткіші тең болады, жаңа айттым мен, 1.5 жуықтап алғанда. Екінші жағдай алмас деді, иә? Алмастың сыны көрсеткіші алмаз деп қойын. Тең екен 2.4-ке. Оны интернеттен көрсеңдер болады. Жақсы, осы бізде берілгені. Бізге табу керек, ол қандай бұрышқа өзінің бастапқы траекториясынан ауытқыды дейді. Суретін салайық, сонда түсінікті болады қандай бұрыш екен. Так, міне бізде шекара. Мына жақта бізде ауа болса, мына бізде бірінші жағдайда шыны, екінші жағдайда алмаз. Мен мына вертикальді салып қояйын. Вертикальді салдым. Енді біздің сәулеміз альфа деген 45 градус бұрышпен осыған түссін. Міне 45 градус бұрышпен мына жер 45 градус түсті. Енді ол өзінің траекториясы егер бір текті болғанда мынау біздің ортамыз. Ол осы қалпында жүретін еді, иә? Таралатын еді. Аха. Бірақ, ол несе екінші ортаға өткендіктен, оның сыны көрсеткіші басқа болғандықтан, N2 деп қояйын, ал N1. Ол бұрыш өзгерді. То есть, мынау сәулеміз бізде сынды. Енді бұрыш бізде бетта. Хорошо? Енді бізге табу керек мынау бұрышты. Давайте бұл бұрышты біз какой-то x деп қояйық. X неге тең екен? Так, x-ті табу керек, иә? X деген бұрышты. Так, енді былай түсінуге болады, қараңдар. Мынау бұрыш 45 градус. Мынау жалпы бұрыш тоже осы 45-ке тең болу керек. Неге? Өйткені мынау екі параллель бізде қиылысып жатыр. Мынау екі бұрыш вертикаль бұрыштар деп аталады. Сонда 45 градусының бетта мен x-тің қосындысына тең болу керек. Осыдан x-іміз неге тең? X тең болады. 45-тен азайтуымыз керек. Беттаны, иә? Жақсы, енді қазір біз беттаны тапсақ болды, x-іміз табылады. Давайте беттаны қайдан тапсақ болады? Беттаны біз мынау сыну заңы арқылы тапсақ болады. Жақсы? Бізде сәулеміз бірінші ауадан шыныға өтіп жатыр. Бірінші жағдай шыны. Так, ауада сыну көрсеткіші 1-ге тең. Мен мынау теңдеуді жазып қояйын. Ауада сыну көрсеткіші 1.
Sinus 45 neye tem? Tıbrası 2 bölüngen 2. O sinus alfa. To есть sinus alfamız 45 gradus. Tıbrası 2 bölüngen 2. Tem buladı. Екінші ортаның сыны көрсеткіші неге тем? 2, 1,5. Бірінші шынаны қарастырайық. Көбейтілген sinus beta. Осыдан sinus beta неге тем? Tıbrası 2 bölüngen 2. Tıbrası 2 дегеніміз 1,4. 1,4 2'ye bölsem 0,7. Aha. 0,7 bölemin ona 1,5'ke. Kança boladı? Jortta bolganda kaz men kalkulyator salay. 0,7 bölüngen 1,5 0,47 жоқта болғанда. Енді бетта табу үшін біз не істейміз? Бетта дегеніміз не екен? Ол арк синус 0,47. Жоқта болғанда қаншаға тең? 0,15-ке жақын сияқты, иә? 0,47. 0,15 дегеніміз ол қанша градус синус? 30 градус. 30 градустан кішкене азырақ болу керек. Примерно бір 29, ну, 30 десек. Қате болмас. 30 градус деп қояйық. 30 градус болса, беттамыз. X-іміз неге тең болады? Мынаны жазып қояйын. X тең 45-тен 30-ды азайтам. Сонда жоқта 15 градус екен. Жауабы X тең 15 градус. Жақсы, түсінікті деп ойлаймын, белгілеп қояйық. Енді бұл бізде шыны үшін болды, алмаз үшін өздерің жасасаңдар. Жақсы, алмаз үшін тура осылай сыну заңын қолданамыз, беттаны табамыз, 45 градустан осы беттаны азайтсақ, как раз ауытқу бұрышы шығады екен. Жақсы.